Ал Грекияның Эви аралында орман өрті дес бермей тұр. 2000-дай тұрғын қауіпсіз жерге көшірілді. От мыңдаған гектар аумақты шарпыған жергілікті билік жалынды сөндіруге жеткілікті көмек көрсетілмек деп отыр. Салдарынан аралдың кей бөліктері күлге айналған. Мұның бәріне соңғы 30 жылдағы ең ыстық ауарай себепші. Өткен аптада басталған өрттен орман алқаптары, тұрғын үйлер мен кәсіпорындар жанып кетті, мал қырылды. Ал Түркияда өртпен күрес 12-ші күнге ұласты. Екі аптаға жуық уақытта жер орта және Эгей теңіздері жағалауындағы мыңдаған гектар жасыл желекті жалын шарпып үлгерген. Тілсіз жаудан 8 адам қаза тапты. Мәрмәр және Бодрум курорттар орналасқан Мұғла провинциясын мыңдаған тұрғын мен турист тастап кетті. Жергілікті билік тағы 36 мыңдай адамды қауіпсіз жерге көшіру қажеттігін айтып отыр. АқШ-тың Калифорния штаты шілденің ортасынан бері Дикси өртімен күресіп жатыр. Бүгінге дейін 130 мың гектар орман жойылған. Аптап ыстық жел мен қуаңшылық оттың жылдам тарауына себеп болды. Үш адам жоғалып кеткен. Рейтер агенттігінің мәліметінше 14 мыңдай нысанға өртеніп кету қаупы төніп тұр. Тағы бір айта кететін жайт, Біріккен ұлттар ұйымының ғалымдары климаттың өзгеруіне қатысты тарихи баяндама жасады. 42 беттен тұратын құжатта әлемнің түрлі аймақтарында болып жатқан өрт, су тасқыны тәрізді апаттарға адамның әрекеті себепші екені айтылған.